Ағымдағы жылдың 17 мен 21 мамыр аралығында аудан орта мектептерінде өрт тактикалық жаттығулар өткізілуде. Жаттығуға аудандық өрт сөндіру бөлімінің, полиция бөлімінің, жасыл жуалы су және электр тарату мекемесінің қызметкерлері мен техникалары жұмылдырылды. Жаттығудың басты жалпы мақсаты аудандық өрт сөндіру бөлімі мен мекеме қызметкерлерінің қарым-қатынаста жұмыс атқарылуы. Сонымен қатар жаз мезгілі келуіне байланысты және шомылу маусым басталуына байланысты оқушылармен қауіпсіздік бойынша түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Бүгін 18 мамыр күні номер 1 мектеп гимназиясының базасында өрт қауіпсіздігі негізінде оқу жаттығу өтті. Қазіргі таңдай қатысқан мұғалімдер 50 және офлайн форматта оқып жүрген 677 оқушы қатысып, тиісті уақытында мектептің ішінен шығарылып, қауіпсіз жерге көшірілді.